Так, бүгін барып кішкене көмір жинап қайтпасам болмайды, а то үйде деген тамақ қалмады ғой. Ой, тамақ емес, тамақ пісіретін зат қалмады ғой. Ей, мынау не ол? Еба, құпия есік па, не мынау? Бірақ құпия болса, неғып мына жерде тұр? Еба, ашып көрейікші. Ебать, алмаз, ақша, ебать, мынаның бәрін ал, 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 тез, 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 ал, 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 мынаның бәрін алу керек. Ебать, мына жері мынандай бар ма, не? Ебать, мынамен бәрін шауып алу керек. Мынамен чап, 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 тез, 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 тез алу. Ой, ё, түсім екен ғой. Еба, оян кетіппін ғой. Мә, күшті түс көріп жатыр едім, шахтадан алмаз тауып. Ебать, бәлә, кайф түс көріп жатыр едім. Ебать та, өмірде сондай нәрсе орын алып кетсе, ебать, на шын болушы еді. Бүгін дала деген күшті болып тұр екен ғой, иә, тағы да. О, дала деген дерзкий тағы да деп қойыңызшы. Ебать. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен... Ойбай, жаңбыр жауып кетті ғой, әжайт. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Визард KZ. Бүгінгі видеода біздер дейтін өзімнің ауылдағы өмірімнің сегізінші бөлімін жалғастыратын боламын, иә, достар. Так, сіздер болсаңыздар, лайк басып, арнаға тіркеліп қойыңыздар. Ал біз видеоны бастай берейік. Так, жаңбыр, а, өткелі жаңбыр екен ғой, жақсы болыпты. Ебать, достар, түсімде деймін, бәлә, дерзкий түс көрдім. Мә, сол орындалса екен. А, бар, жительдің картошкасын беріп кейін, сосын кирка ала салғам. Себебі қазір барып, сол шахтадан барып көмір алып келу керек, а то дейтін тамақ пісіретін не қалмады. Мына жақта огородтарды да жинап тастау керек еді. Так, жительдің үйіне барып қоя салайын. Так, Фредди қайда десеңіздер, Фредди ол деген қалаға кетіп қалды, бір затты ұмытып кеттім деді, ол маңызды керек зат деді, неғып екенін білмеймін. Так, житель көрінбейді, картошкасын сала салайын мына жаққа. Так, онда ше, ары қарай далаға кеттік. Ал, ой, а, все, болды. Далаға кеттік дегенде, барып шахтаға түсіп қайту керек, әрине. Так, қолыма железный кирка алып алайын. Мына огород ерініп тұрмын, потом салайыншы. Ой, потом не етейін, жұмысын істеймін, потом жағы не етейін, короче. Так, мына жерде бір шахта бар еді, көмір көп. Көш, ана жительдер айтып жүрген. Так, оппа, оп, ей, ана жерде құпия есік. Ебать, мен түсімде көрген жер ғой. Е, мынау реально ма? Е, мынау тура сол жер ғой мынау. Ебать, мына кім қояды бұлай? Түсімде де тура осылай тұрды ғой. Бәлә, кәне, ашып көрейікші. Еба, ішінде ақшалар. Ебать, мынау түсімдегі кирка ғой. Ебать, мына е, мынау тағы түс көріп жатқан жоқ па? Кәдімгі басымды ұрып, айбай, басым, ай, бә, түсім емес, шын екен ғой. Ебать, соны байып кеттік па, не? Ебать, мына ішінде железо, ой, железо емес, алмаздар, ақша, бәрі толып тұр ғой. Ебать, бә, түсімдегі шын болып шықты. Мынаның бәрін алып алу керек, тез тез алып алайын. Так, мынаның бәрін алып болдым. Енді мына жердегі мынаны да алып кете салайыншы, мынау керек болады. Так, мынамен шауып алайық. Ебать, мынау база жоқ, тез нетеді ғой, шауып тастайды ғой. Ебать, мынаның бәрін, ақшаның бәрін алып кету керек. Керек, мынау кімдікі екен? Так, тез тез алып алайын. Ебать, жақсы болды ғой. Енді мен қайтадан байыдым ба? Мә, онда от души қыдырады екенмін ғой, тағы бұрынғыдай машина алып дегендей. Бірақ машина керек емес та ғой. Так, мен мына заттарымды барып үйге апарып қайтайын. Так, мынаны компотқа айтайын ба, айтпай ақ қояйын ба, не істесем болады? Компотқа айтпай ақ қойдым, сюрприз қылып айта, короче, бір күні сюрприз жасаймын. Так, ебать, мына өз өзіме сене алмай тұрмын ғой, базар жоқ. Ебать, мына жақта ешкім көріп қоймасын. Так, ешкім жоқ деп ойлаймын, иә, жоқ. Ой, қолымдағын бүйтіп қояйын, біліп қоя берсе ауылдағы житель. Так, бұны мен бар ғой, мына жерді қазу керек, короче, мына жерге жасап қою керек. Мына кирканы үйге қойып қояйыншы. Так, мына кирканы қойып қояйын да, барып мына шетті қолмен қазып тастайын. Так, ой, ё мое, а, все, болды. Так, мынадан былай, мынадан осылай. Жоқ, мынадан былай емес, былай қалса, біліп қояды. Адан осылай қазайық. Ебать, мынау жақсы болды ғой. Ой, мына жерді дұрыс қазбадым тағы. Мынадан былай. И мынадан былай. Мына жерді кеңейтіп қояйын да. Мына жерге бір сундук. Ішінде ақшалар болады. Так, шетелдер көрініп тұр, ана тез салып тастау керек, фытыр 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 еткізіп. Так. Тез салып тастайын. Вот мінекей, жинастырып қойдым. Так. Ал енді жоға шығайық. Так, осылай, осылайынан. Мына бетін уақытша бүйтіп жауып кетейін, а только біреу біліп қоя жүрсе. Так, аларды мына жерге тастай салайын. Все, барып қалған ақшаларды алып келу керек, бәрі керек бізге деген. Байымыз жақсы болды ғой енді. Көп жерге қыдырамыз, азық-түлік бизнес ашамыз тағы. Ол бизнестен енді қалып қалмау керек, құлап қалмау керек. Тағы бәле, құлап қалсаң бәлесіне қаласың. Ол бизнесті до конца жалғастыру керек. Ойбай, ойбай. Ай, аяғым ай. Ай, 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 ауыртып алған, ай. Так, жақсы болды. Нормально кішкене болсын. Так. Мына аяқты түгел алып кетейік, ешкім келмей тұрғанда. Мынаның есі келіп қалмасын қазір бүйтіп отырған жерінен тез тез алып кету керек. Тез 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 тез. Так, ебать, мына алтындарға дейін алып кеттім ғой. Бірақ алтыннан гөрі алмаз қымбат емес па? Сонда да керек, алсайыншы. Алмазымыз бітіп қалып жүрсе. Так, мына іште бар ма, е? Ебать, мынада бар екен ғой. Так, тез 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 ал, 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 бәрін ал, бәрін ал, бәрін ал. Все, болды. Қаштық енді. Іші пустой болды, ал. Қаш, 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 қаш. Так, компот келсін. Ой, компот деп едік қой, ёптігді, Фредди келсінші, Фредди. Компот деп едік қой, бұрынғы аты жақсы еді, негізі. Е, бопты, сонда да өзі біледі ғой. Так, сундук салып жейін. Фреддиге сюрприз жасайтын боламыз. Так, оның вроде ертең туған күні ма, или басқа күні ма? А, жоқ, оның туған күні әлі келген жоқ қой. Жақсы болыпты онда. Так, былай қазайын. Былай қазайық. Осылайынан қазайық та. Мына жерге бәрін патыр-пұтыр еткізіп салсайық. Так. Мынаның бәрі керек болды кейінде. Ебать, күтпеген жерден болды ғой. Мынаны былай салып қояйын ең астына. Все, болды. Енді сыртқа шығайын да. Мына жерді бүйтіп бітеп қояйын. Ой, ё-моё, қолымнан ұшып кетті ғой. Ұшып кетті. Лақтырып жібердім ғой. Ой. Мен қуанып тұрмын бар ғой. Қуанғаным сонша дірілдеп мынаны жаба алмай жатырмын бар ғой. Осылай. Былай жаяқта. Болды, ебать. Ух. Тез алып үлгердім, жақсы болды ғой, ебать. Өз өзіме сене алмай тұрмын бар ғой. Так, есігімді жауып қояйын. Е, бұл жақсы күн болды, не болса да ол болсын, түсім деген рас болып шықты ғой, ёптігдік. Ал достар, осымен видео аяқталды. Сіздермен болған мен Визард KZ. Аман сау болыңыздар. Осымен ауылда 8 бөлім аяқталды.